құрметті аталар, апалар, ағалар, інілер, бауырлар, мына әріс бауырымыздың арқалап жүгі өте ауыр. Сол кезде біздің өнер әлемінде өздеріңіз білесіздер, радиодан, телевизордан болсын, даңғаза, батыстың айғай шуына басқа ештеңе көрінбей бара жатыр. Қарап отырсаңыздар, бірінен бір асып түсіп жатыр. Не көп әнші көп, не көп басқа да биші көп дегендей, ол енді әннің есілі бар, есілі бермейді. Қазіргі есілі әнді көбейіп кетті. Енді ол әніміз былай тұрсын, күйлеріміздің өзіне телевизор дамыра деп басып өте сирек берілетін болды. Ал жыр оқысып, жыр өлер десек, ол мүлде ұмытып бара жатыр қазір шын айтқанда құрметті халайық. Ал енді жырларымыз бар деп қана олар жаңағы жазып алып, кассеттерді күнде болмаса радиодан жазып алып күнде беріп жатыр. Ал мынандай сахнаға шығып, тірі дауыспен дейміз жаңағы жанды дауыспен айтып, он шақты термені жатқа айттарын бізде саусақпен санарлық дейміздер жоқ дейміз ба? Осы әбіштеңмен басқа шығып байқамай жүріп бәрі, шыны мен. Қол соқпай шығып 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 бұны арқалап жүріп, о артына түскен біздің жоқ профессионал, әншілеріміз бар, консерватор оқытып атыр, астана оқытып атыр. Ішінде жырау өнер факультетте адам деген бізде жойылып кеткен. Оның ішінде өнер адам емес, жаңағы басқа салада жүрген әбіш бауырымыздың осыны алып жүруі әбіштің бір ұлттық намысы, мына егемендік алғаннан кейін, өткеніміз, тіріліп, өшкеніміз жанғаннан кейін, тарихымызды жаңадан үйреніп, кімдің кім екенін біліп жатқаннан кейін, әріште мына алған жұмысы, бұл енді бәрімізге қуанатын нәрсе. Сондықтан не айтамын енді мына, бұл өнер ары қарай жалғасын табу керек, бұл өнерді жаңағы жалғыз қарлығаштың қанатымен су сепкенде, әріш бауырымыз жан жаққа таратып жатыр екен, аз жұмыс деген жоқ. Мен бірталайдан білемін, ақылымды айтып отырамын, әбішке құдай қалай шүкір, мінекей жақсы келе жатыр, өзінің мақамы бар, өзінің жаңағындай ұлттық дауысы бар, қазақи дауысы бар, халықты тартып алатын. Жаңағы енді киім ағамыз айтты ғой, киім ағамыз жаңағы любой филологтан, любой жазушыдан артық сөйледі деп ойлаймын жаңағы. Қосып қосайық шығарды. Осында үткен мен күткен жоқпын шыны керек, мұнандай сөйлейді деп сізге көп рахмет. 80-90-та түзде сіздің түсініңіз қойлап осындай сөйлеп тұрмыз қалатын адамға нәсіп етсін. Бір шапан сені көрді онда. Әбіш қайтқан баталарымыз қалып болсын, енді әбішімді мен айтамын енді. Енді қанатым қалмасын, осы жолды жалғастырған екесің, осы жолды таңдаған екесің. Кім деген? Иә, жаңағы заң жолында біраз істеген екесің. Енді ешкім жаңағы сұрауды бастамаса, біреулер қызығып ертең өздері ақ келеді, өзің бірінші болып, мынадай сахнаға шығып, бүткіл дүние жүзі бар. Осылай қанатын қалмай қазақтың жырын жалғастыра бер. Бұл жырдастырдың ішінде бұл қазақтың жаңағы әрбір батырлар туралы, ақындар туралы дүниелердің бәрінде жатқан өсиет міне бұрын айтылмаған, бұрын білмегенсінеп 90-шы жылы түркияға барғанда мағжан жұмабаевты кім екенін білмедім 90-шы жылы. Қараңыздар, бізді қалай жалғытты алар бәрбіға. Қазір күнше саршуға шығауы райымбек жаңағы қаншама бізді ұмытылып кеткен әлі қалыпта белгісіз керемет жырларымызды тоғыза бердік иә осындай соның бәрі жаңағы жаңа рухани жаңғыру деген бір жеті осында жатыр мінекей. Осы жаңағы киім ағамыз айтқан тілектерін бауыржанымыз басқа үлкен үлкен ұлы тұлғалы
талға табандарымызға, қыздарымызға біздің толтырылды келесінде ақындарға жазып, өзің орында шақырға шықсаң, нұр үстінде болады. Қанатың қалмасын, әр ашында осында қалдыңыз, тоқ өзіңіз үшінде дайын.